Шымкентте мүмкіндігі шектеулі 10-нан астам бүлдіршін балабақшадан қағылды. Сал ауруына шалдыққан балаларға орналған арнайы оңалту орталығының тамағы нашарлап, көңіл көншітпейтін болған соң, 15 ұл қызды ата-анасы шілденің басыны өзге балабақшаға орналастырмақ болады. Шымкент басшылығы бұл мәселенің шешімі оңай екенін айтып, бір аптадан қалдырмай орналастырамыз деп уәде берген. Тек апта емес, 2 айдан асса да, шенеуніктер шешпек түгілі олармен кездескісі де жоқ. Бекабиев толығырақ. Күніге таңнан кешке дейін арнайы оңалту орталығында болуы тиіс бұл балалар енді ата-аналары мен әкімдік ғимаратының кіреберісінде омалуға мәжбүр. Шілденің басында 15 ата-ана бұрынғы жекеменшік орталықтың сапасына наразылық танытып, мемлекеттік оңалту мекемесіне орналастыруды өтініп келеді. Ол кезде мәселе қиын емес деген қала әкімінің орынбасары Гүлжан Құрманбекова құжатты ауыстыруға бір апта уақыт сұрап, ата-аналарды қайтарады. Содан бері 2 айдан асып, ата-аналар атқамінерлерден уәденің орындалуын күтіп жүр. Табырай күтесіңдер дейді. Ол үшін біз енді 3 ай күттік та, енді табырай күтуіміз керек екен. Депутаттар шеше алмай жатыр екен. Білмеймін, депутат шешеді екен ғой бізге ақша бөлінетінді. Қашандай отырсыз? Енді пока шығып біздің мәселеміз шешіп бергенше отырамыз енді. Себебі жұмыссыз қаламыз ғой біз ертең. Ол мәселені шешіп бермесе, бүгін жұмыстан қалып тұрмын мен мысалы. Иә. Қанша балаңыз бар? 5 бала шағам бар. Аман келді? Балабақша барғың келе ме? Иә. Барғың келе ме? Иә. Ұнай ма саған садиктер? Иә. Ұнайды. Бұған дейін жекеменшік болашақ орталығына барып жүрген ата-аналар енді мемлекеттік оңалту мекемесіне барғысы келеді. 2 айдан бері өтініп жүрген орталықтағы әр топта 6 ғана баладан логопеді мен массаж жасаушысына дейін бар бұл орталық, алайда ақша бөлінбесе жолатпаймыз деп отыр. Қай уақытта қаражат бөлінеді, сол күннен бастап баланы қабылдаймыз. Болды. Әзірге бізде жоспарда бар барлық нәрсе. Орынбасарларынан алданып жүрміз деген бір топ әйел әкімнің өзі шықсын деп талап еткен. Тек басшы түгілі орынбасарлары түгел шетте жүр екен. Олардың орнына келген жұмыспен қамту бөлімінің өкілі мәселені шешіп жатырмыз дейді. Бұл жерде бұл кісілердің талап етіп жатқан мекемелерінде қазір дайындық жұмыстары жүріп жатыр біріншіден. Ол жерге 30 балаға жатын орын дайындалып жатыр. Одан кейін қосымша ол жерде қызметкерлер тағы да алуымыз керек болады. Олардың мәселесі қарастырылып жатыр. Одан кейін ақшалай мәселесі. Ақшалай мәселесі қазіргі таңда бізде осы 42 айында нақтылау болады, бюджет нақтылау. Сол жерде біз өзімізге керек қаражатты сұратқызып жатырмыз. Жұмыс істеп жатырмыз деген басшылық, алайда мәселенің неліктен созбаланға салынғанын да, нақты қашан нәтиже шығатынын да айта алмайды. Ал онсыз да сал ауруына шалдыққан мүгедек ұл-қызына алаңдаулы ата-ана мәселені шешіп бермейінше әкімдік алдына күніге жиналамыз деп бекінген. Бекабиев, Евгений Сергеенко, КТК, Шымкент.